Ақжол партиясынан кандидаттар Көкшетау қаласында болды. Аймақтағы мыңнан аса адам жұмыс істейтін ең ірі өндіріс орнын аралады. Жұмысшылармен кездесіп, саяси ұйымның бағдарламасын таныстырды. Партия төрағасы Азат Перуашев 20 жылдан бері нарықтағы ірі зауыттың болашағы зор екенін айтты. Мұнан соң кандидаттар ауыл шаруашылық техникасын шығаратын зауытқа барды. Ондағы еңбек ұжымымен кездесіп, тұғырнамасын таныстырды. Сұрақтарға жауап берді. Партия өкілдері Көкшедегі бірнеше кәсіпорынды аралады. Өндіріске келсек, бұл жердегі де осы бұрын кезде, мысалы, кейбір заводтардың жағдайы шын айтсам қуантып жатыр. Себебі бұрын кезде бір ғана екі-үш цех болатын, қазір қарасақ жаңа цехтар, жаңа өндірістер ашылып жатыр, жаңа оборудование алып келіп, оны да олар салып отыр да.